Сенің еріншек роднойың. Родной, мен қарызымды қайтаршы. Ә, родной, кейінірек берейінші, банкоматқа барып шешіп саған алып келіп беру проблема ғой. Кейін бір барғанда алып келіп бере Айлығың түсті ме өзі? Иә да, түсті ғой. Родной, мынаның бәрін шешіп еще тасып беру керек пе үйлеріне? Иә да, бүгін. Ертең істей салайықшы, родной. Жоқ, тез істеп тастайық та. Ой, қойшы. Бол, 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 тез сал. Сал, сала бер осыларды. Мә, родной, бір стройщиктерді ма жалдайсақ болмай ма? Көтін қыс сал тез. Родной, жүр ана ағаш жатса, отын қылып жап тастаймыз. Жүр. Отын жарып тастайық? Иә. Братан, дайын рейкі ма, ағаш па, отын ба сатып алсақ? Ұрбаңдар ғой, істеші. Ә, брат, ішім жаман ауырып тұр да, брат, туалетке баруға жаман ерініп тұрмын бар ғой. Отырасайшы. Е, малсың ба? Егер де мен әкім болсам. Әкім мырза, сіздің телефоныңызға президент хабарласып жатыр. Бос емес деші. Те, ойнап айтамын, ойнап айтамын, әкелі. Алдыма отырып. Әкімсіз ғой сіз? Құжаттарды Әкім мырза, сізге бір сұрақ. Сіз осы қалай көтерілдіңіз? Қалай көтерілдіңіз? Иә. Лифтпен көтерілдім. Бөлінген миллиардқа 2 мектеп, 2 садик сал, зачек қалып атса, горилла алса ше. Горилла? Аха, жасылын аласың ғой. Әңгіме айтсаңдаршы, шама қызық болсын. Так, Гүлзипа, маған бір кофе. Андай біртүрлі ауылдың әкімі сияқты мынандай. Гүлзипа, кофе. Гүлзипа. Бәрін қойып тура жолға түсу керек еді ше. Ол үшін жол салсаңызшы, әкім аға. О, а сен сөйлейсің ба? Аха, көтіңді әлі жүрейін ба? Егер де мен мұғалім болсам. Ағай, сабақ басталып кетті. Орындарыңа отырыңдар. Так, числоны жазыңдар. Бүгін қазанның асты күйі. Қазақ тілінде неше септік бар? 7 септік бар. Жоқ, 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 жоқ. 8 септік бар екен. 8-шісі қандай? Антисептік. Ертең сабақтарың оқымасаңдар базарда тиктокер болып кетесіңдер. Ой, тиктокер болғым келмейді. Оқы онда сабағыңды. Бізге де айтсаңдаршы, күлейік та. Ағай да, ең келдіңіз ғой, бұтыңыз жыртылып қалған ғой сіздің. Кәні? Кім класста темекі шегіп жүрген? А? Манас қой, ағай. Манас! Бір штук темекі бар ма? Ағай, сіз мектеп кезінде физикадан 3-ке шыққан екенсіз ғой, қалай мұғалім болып жүрсіз? Ты на физику не смотри, я духом сильный. Жақсы ұйықта. Қазір келемін. Мына жақта кровать кішкентай ақ, бәрің сыймайсыңдар. Именно мен тонайтын үйге келіп тонаған емес, басқа үй жоқтай. Мен ғой бірінші келіп қойған бұл жаққа. Жынды екен ғой мыналар.